shit. Бір кітапта жазып тұрды. Анау Япондың бір бизнесмен. Анау Toyota фирмасының бірінші бастығы. Ол таңертең жұмысқа барғанда, жұмыстан түскенде машина жоқ дейді, машина мінбейді дейді. Жаяу жүріп, жаяу қайтып келеді дейді. Күнде бір сағат жүреді дейді. 10 км жүріп тастайды күнде. Ойла, сондай бай адамды денсаулығы үшін машина мінбей, үйінен жұмысқа жаяу жүріп барады дейді. Жаяу қайтып келеді дейді. Toyota-дың бірінші бастығы. А біз болсақ, машина мініп аламыз, рахат. Кондиционер қосып қоямын да машина. Ауырмағанда. Алдында Гонконгқа барғанда бір нәрсеге таң қалдым, субханалла. Гонконгтықтар кәрі болсын, жастар болсын, балалар болсын, әйелдер болсын, күнде таңертең жүгіреді екен. Бір көшеде 90% адам жүгіреді екен Гонконгта. Мен таң қалдым ғой. Мен әпекем екеуміз ғана жүгірмедік қой деймін. Қалған бәрі жүгіріп жатыр ғой. Ойландыр. Түнде де жүгіреді екен кейбіреулер. Гонконгтан. Сосын мына Азия бойынша дейді. Мен бұрын ойлағанмын, япондықтардың өмір жасы ең ұзақ деп. Ондай емес екен. Азияда өмір жасы ең ұзақ гонконгтықтар екен. Гонконгтықты көп жасайды екен. Көрдің ба? Біздің көшеде қазір жүгіретін адам жоқ қой. Олар бәрі жүгіреді. Таңертең бәрі жүгіреді. Уа алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Жақсымыз, жақсымыз, алхамдулиллах. Қалайсыңдар бауырлар? Аллах сіздерге денсаулық берсін. Тауфиқ берсін. Иә, сол Toyota-ны мініп алып ауырын бәрі жамап жүріп қой. Жаяу жүрмейміз, шетке де машинамен барамыз. Сол Toyota-ны мініп алып.